Отандық шоу-бизнес әлемінде әлі күнге шаңырақ көтерме жүрген сері жігіттер мен бойдақ қыздар баршылық. Апта артынан ай, ай артынан жылдар өтсе де жалғыз жүр. Сүрленген сарбаздар мен сұлу қыздар тізіміне кімдер кіреді? Толығырақ тілші бейнематериалында. Соңғы мәліметке сүйенсек, елімізде 25 жастан жоғары үйленбеген, немесе тұрмыс құрмаған 3 миллионнан астам адам өмір сүріп жатыр. Әрине, бұл қорқынышты цифра. Алайда сұмдық статистикадан қазақ шоу-биздің кей өкілдері мүлдем сескенбейді. Бүгіндері бұл бойдақтардың қалтасы қалың, армандаған атағы болса да біреуі күйеусіз, кейбірі өмірлік тіреусіз жүр. Бойдақтар тізімін бастайтын 34 жасқа келген Әсел Садвақасова, киноактриса, экс-әнші отандық бағдарламаның бірінде өзінің бұрынғы жігітімен әлі де соттасып жүрген жеткізген болатын. Бұл қызға баянды ғұмыр тілейміз. Көш басында кешу тобының экс-әншісі Кәмшат Жолдыбаева бар. Басы босару хайппен жаңа жобаларда жан таласа жұмыс жасауда. Жұмырбасының қашан жеңеше немесе келін атанары әлі де белгісіз. Бикеш биыл өмірінің 32-ші жасын өткізуде. Баралем, бара бер, таралем. Жаныңа беремін мен жаңа дем. Енді не болар маған? Карамель, тілімнің бұшында карамель. Тілімен ала бер, бері кел. Тілімен түнейді перле. Ал Роза Рымбаеваның тұңғышы Али Оқап болса, әзірге жүрегін жаулаған аруды жолықтырмаған 28 жастағы сері жігіт өзінің бір кездері Ақбота Сейтмағамбетовамен кездескен деген қауесек бар. Ал ақиқаты Алидің аққұсы кім болары болашақтың еншісінде. Бергел, бергел, биле, жасыма, жасыма басыма, берле, берле, биле, қасыма, келші, кел, қасыма, сенде де, менде де бар, жеккен біз биге құмар, болды бұрын, болмағын, болар, жылайы болталсын, сезім шығар. Өзі байыпты, хайыпты қумайтын әнші Қуандық Рахымда қазіргі сәтте талай сұлудың арманы боп бойдақ домбыран дос еткен әнші өмірлік серігін таппай жүр. Көпшілік жиі жұптастыратын Жанар Дұғалова мен Тәуекел Мүсілім де әлі күнге отбасы құрмаған жұлдыздар тізімінде, алайда олар араларында ешқандай сезімнің жоқтығын айтып ақталып жүр. Қос жұлдыз қос отбасының тірегі мен жүрегі болуына тілектеспіз. Мақтаулы мықты мінезді Мақпал Исабекова да бойдақтар тізімін толықтыруда. Ол жеке өмірін көпшілікке жариялай бермейді, бірақ өмірінің мәні ошағының сәні болатын оғланымен кездескісі келетіні анық. Біздің YouTube-тағы каналымызға жазылып, қызықты жаңалықтардан хабардар болыңыздар. Айдос Тұрған, Headliner.